Кейде адамға ой келуі мүмкін. Дүниеде де біраз жүріп, рахаттанып, мына дүниенің ләззатына да. Сөйтіп, ақыреттен жансақ біраз жанатын шығармыз, сөйтіп қайтып жәннатқа кіруіміз ғой бәрі соңында деп. Кәлимамыз бар деп. Бір намаздың өзін өткізіп алатын болып, оның қазасын өтеген тағдырда да бір хүкіп тозақта жанады дейді. Хүкіп дегеніміз 80 жыл. Ал енді намазды бастай алмай жүрген кісілер, о, онда қаза қылып алсаң да бәле екен ғой деп бастамай кетпесін. Оқымаған адамдікін ойлаңызшы, не болады? Оқып жүріп жіберіп алғандікі сондай болып жатса. Сол үшін намазға тезірек жығылыңыз. Өткен күндер ше, күнде бір намазды кім болса да қазаңызды қосып өтей берсеңіз, ақырын-ақырын Құдай өмір берсе бітіресіз. Өмір болмаған, біте алмай қалған тағдырда да Аллах тағала ары қарай сіздікін кешіреді. Алла субханаху ва тағала бәрімізді тазалардың қатарына етсін, таза болушылардың қатарынан етсін. Келесі тақырыбымыз азан тақырыбы екен. Оған да тоқтала кетейік, себебі қысқа, қатты ұзақ тақырып емес. Одан кейін намазға қарай көшеміз. Әбу Хурайра радиаллаху анху пайғамбар алейхиссалату вассаламнан жеткізеді. Адамдар егер мына дүниеде азанмен бірінші саптың сауабын білгенде жарысып келу керек болса жарысады, еңбектеп келу керек болса еңбектейтін еді дейді. Азан айтумен бірінші қатарда отырудың. Енді азан айту түсінікті. Аллахумма рабба хазихи дауати тамма дейміз ғой. Толыққанды дауа деп айтылады. Толыққанды дауа дейді. Дауа деген уағыздау, өзгені шақыру. Азанды толыққанды дағуат деп айтылады. Енді соны айтып атқан адамның әрине қияметтің күні дәрежесі жоғары болады. Оның сауабы көп. Қаншама адам соның азанын естіп, келіп намазын өтесе, анаған сауабы жазылады. Себебі сол себеп болып тұр аналар шақырып, ескертіп кетіп бара жатқанда, азан айтылып жатыр екен, кіріп намазымды оқып алайын деп қалды, басқа болды, тағысын тағы. Дүние тіршілігімен кетіп бара жатқан адамды тоқтатты, басқа қылды. Тіпті намазға келмесе де қанша адам азанды естіп сыртта күнәсінен тосылуы мүмкін, тоқтауы мүмкін. Ал енді бірінші сапқа келуші. Бірінші сапқа келу деген сөз намазға ертерек келу деген сөз. Артынан келіп алып, әркім иығын теуіп-теуіп өтіп кетіп тұрып барып келіп тұру емес. Негізгі бұл жердегі ұғым сол. Бірақ әрине Аллах тағала қадір, ниеті дұрыс болып, кешігіп келіп, бос орын тапса, күнге кедергісін бермей келіп отырса, иншалла оған да сол сауап. Бірақ бұл жердегі негізгі мәселе алдыңғы сап деген ертерек келу деген сөз. Ертерек келу деген сөз. Бір. Екіншіден, иә, Алланың рахматы түскен кезде бірінші сапқа беріледі. Оңға қарай, солға қарай, екінші сап оңға қарай, солға қарай, сөйтіп-сөйтіп арқа қарай кете береді. Имамның дәл артында негізі мен айтарым, имамның артында бір орын қалдырғандарыңыз жөн болады. Азаншыға, наиб имамға, мешіттің қызметкерлеріне. Себебі имамға бір жағдай болып қалса, намазды бұзылып, дәрет шықты, қайтыс болып кетті, басқа болды, орнына шыға алатын адамның тұратын орны негізі. Намазға енді келіп жатқан бір бауырым, ол кезде мен Нұр-Мүбаракта имам едім, Әл Фарабидің бойы. Енді келіп жатқан жігіт қой, енді келіп, Ореке дейді. Ау, сіздерде вип зал бар ма дейді ғой. Неге десем, мен сыртта не бір үлкен-үлкен кісілердің көлігін көрдім дейді. Олар жай жерде тұрмайды, олар вип залда бар шығар, оларға бөлек қарайтын шығарсыздар дейді. Құдайдың алдында пенденің бәрі бірдей. Соған дәлел осы намаздың сабы. Соған дәлел қажылықтағы ихрамымыз. Бір жерде, бір киімде, бір жерде жатасың, бір жерде жүресің. Бір сапта тұрасың. Және анау былай қимылдасын, мынау былай қимылдаса да болады деген нәрсе жоқ, бәріне біркелкі қимыл. Әрине, әлсіздерге ғана рұқсат беріледі, отырып оқу, басқа, тағысын тағы. Бәріне бірдей дедім. Мүмкін емес, болу керек шығар, оларға вип зал болу керек шығар дейді. Сосын жаңағы айттым, мен бізде вип место бар дедім. Вип орын бар. Қай жерде дейді, имамның артында деймін ғой. Кім тұрады ол жерге дейді. Имам өліп қалса орнына шыға алатын адам тұрады дедім. Сөйтсем, ой, сіз де қатырасыз дейді. Шынында да солай. Ол жерге таласамыз ғой барып өзімізше, мен тұрайын деп жаңағы. Ол жердің хақысын бере аласыз ба? Имамға бір нәрсе болып қалған жағдайда ол жерге шығып кете аласыз ба, артынан жалғастырып кете аласыз ба намазды? Сол үшін ол да мән берілетін жайттардың бірі. Муауия радиаллаху анху пайғамбарымыздан естігенін жеткізеді. Муаззиндер, азан айтушылар, үҙін деген араб тілінде әзән үҙін ғой, үҙін деген құлақты айтады. Құлақ қағыс жасайтындар ғой енді, еске салатындар, азан айтатындар. Қияметтің күні адамдардың ішінде ең бойы ұзын болады дейді. Анық деп мына мойынды айтады, мойны ұзын болады олардың дейді. Мойынның ұзындығы көркемдікті білдіреді, әдемілікті білдіреді. Мойны ұзын болса әдемі көрінеді. Қияметтің күні әдемі көріну бір бар, бәрінен биік болып тұру бір мәселе. Тағы бір мәселе, ғұламаларымыз айтады, қияметтің күні адам баласы өзінің теріне өзі көміліп тұрады дейді. Мына дүниеде терлеген кезде ағып кетеді ғой бізден. Қияметте жоқ, сол теріге өзің көмілесің. Шомылмай бір ыстықта қалып қойыңызшы, жеркенесіз теріңізден. Сол ағып киіміңізге сіңіп жоқ қылып кетіп жатса да, содан жеркенесіз. Енді ойлаңыз, қияметтің күні біреулер тобығынан, біреу тізесінен, біреу белінен, біреу кеудесінен, біреу мойнынан өз терісіне өзі көміліп тұрады. Және күннің ыстығы найзаның мойнындай жерге әкеп қояды күнді. Сондай ыстықта тұрсыз. Ол жетпегендей жаһаннамды тартып алып келеді дейді. 70 мың шынжырының әрбір шынжырдан 70 мың періште тартып алып келеді оны. Сол ыстықта тұрсыз. Сонда жаңағы мойны ұзындар тіпті жаңағы көміліп қалған тағдырда да мойны көмілмейді олардың деп, яғни артықшылығын айтып жатыр бұл жерде. Оны да келтіреді. Қияметтің күні ең бойы ұзын адамдар болады дейді. Яғни ол жерде мағынасы, негізгі мағынасы дәрежесі биіктер деп жатыр. Дәрежесі биік. Мойынның ұзындығы, тәніңнің үлкендігі саған пайда бермейді, егер сен тозақы болатын болсаң. Себебі естеріңізде болса, алдыңғы жылдары дәрісімізде айттық. Тозақтан ең соңғы шығатын мұсылманның аты кім еді? Жухайна. Жухайна деген қауымнан. Аты да Жухайна. Араб. Жебірейілге шығар дейді екен тозақтан. Тозақтың періштелері таппадық дейді екен барып. Қай жерде жатқанын таппадық. Тозақтың түбінде пәлен үңгірде, пәлен тастың астында жатыр. Алып шығады екен. Сөйтіп оны да тазартып, жәннатқа кіргізеді. Айтқым келгені, араб боласың ба, ардақты боласың ба, мына дүниеде басқа боласың ба, тозақы болатын болсаң, сен ешқандай дәрежең жоғары емес. Және Абу Хурейра радиаллаху анхудан жеткен риуаятты да айтқан болатынбыз, естеріңізде болса. 6 адам болып отыр ек дейді. Пайғамбар алейхиссалам өтіп бара жатып, араларында біреудің тісі тозақта Ухуд тауымен бірдей болады деп айтты дейді. Тіс таумен бірдей болса, ол қандай дене, ойлаңызшы. Не пайда одан? Тозақы болып жатса оның. Яғни айтқым келген бұл жерде дәреже. Азан айтушылар. Неліктен? Неге? Себебі жаңа айтып кеттік. Дағуати тәмма. Толыққанды дағуат бұл. Алланы ұлықтайсың. Алладан басқа тәңір жоқ деп куәлік етесің. Пайғамбар оның елшісі деп куәлік етесің. Адамдарды намазға шақырасың, құтылуға шақырасың, бақыттылыққа шақырасың. Бұл дағуат шынайы ақиданы бекітетін дағуат. Ақида деген нәрсе тек тартыс талас емес. Мәзһабтар арасындағы ақида деген нәрсе ол сенім, жүректегі бекіген. Соны бекітетін дүние бұл азан. Күнделікті 5 уақыт ол кісі соны айтып жатыр. Сол үшін де оның дәрежесі де биік болады, бойы да ұзын болады қияметтің күні адамдардың бәрінен. Абдурахман ибн Ауф, кешіресіздер, Абдуллах ибн Абдуррахман ибн Аби Саа радиаллаху анху, Әбу Саид әл-Худри радиаллаху анху айтады. Сені көбінесе малыңды бағып, сырт жақта, шөл далада жүргеніңді байқаймын. Сен далада жүрсең де, азан айтқан кезде қатты айт деп айтты дейді. Қатты даусың шығар. Қатты даусың шығарып айт. Себебі оны естіген адам, жын болсын, адам болсын, қай біреу еститін болса, қияметтің күні саған куәлік келтіреді солардың барлығы деді. Сол үшін далада болатын болсаң да, азанды айқайлап айт дейді. Ешкім естімейді ғой деп жай айта саламыз кейде. Ешкім естімейді ғой бәрібір деп. Иә, көпшілік орында болып, сіздің азаныңыз керісінше кедергі беріп біреулерге, немесе осақ әйтеуір өзінше жай оқи берсе болады ғой, мақтанғысы келіп жатыр ма деген секілді біреулер жеркендіретін деңгейде болатын болса, ол бөлек нәрсе. Мешіттікі бөлек енді ол. Үйде жалғызсыз, азан айтыңыз. Адамдар естімесе де, жындар естиді. Оны естіген Алланы ұлығын, ұлықтылық, Алланы ұлықтап жатса, оны естіген басқа дүниелердің барлығы да сіз үшін қияметтің күні куәлік береді екен. Иә, Раббым, сені мақтайтын, сені ұлықтайтын деп.